Туған күніңмен. Біліп қойдың ба? Ал, желаниеңді айтып орында. Жоқ, булочкадан. Ал, құтты болсын, құтты болсын. Тістемейсің ба? Бір не қылып алайық та деп қояды. Тістеу керек қой. Сондай бір ырым бар еді ғой, шетін тістейтін. Тісім бар да плюс. Қолыңа ұстап ала сал деп тұр. Бүйтіп тұрасың ғой саған. Ай, иә? Туған күн құтты Ақшалай болсын. подарка маған, ақшалай подарка берді. Тосын ашаш. Тісті ғой, похож. Ей, түсіп қалайын деп отыр. Тісің саған құтты болсын деген да, значит, саған. Мен 32 тіс бүйтіп қоямын деп ойлағанмын. Ой, ой. Пиво ойнап келе саламын. А. Бассейн сағынып қалған бала ғой мынау, Бакош деген. Әлі ыстық қой мынау, иә?